Достар, сабыр, шыдамдылық туралы сөз қозғап кетейік. Сабыр мен шыдамдылықтың ортасында үлкен айырмашылық бар. Көп адамдар, әсіресе міне әйел жандар, шыдамдылықпен өмір сүреді. Әйтеуір сіз күйеуіңіздің іс-әрекетіне, өмірдің сынақтарына шыдай аласыз. Шыдамдылық күш арқылы келеді. Көз алдыларыңызға елестетіңіздерші домбыраны. Домбыраның шегін қатты тартып тастағанмен шыдамдылық тең. Ол шек күндердің күнде үзіледі, ауру боласың. Сабырға адам шыдамдылық арқылы келмейді. Сіздің шыдамдылығыңыз бір кезде таусылады. Шыдамдылықтан адам шаршайды. Сіз сонда айтасыз: мен күйеуіңізге доқ айтасыз. Мен сен өзгереді деп үмітпен 10 жыл күтіп келемін. Сен өзгермейсің. Баяғы жартас, сол жартас. Шыдамым таусылды дейсіз. Бәрі құрып кетсін деп қарсылық білдіресіз. Ашуланасыз, көңіліңіз қалады. Наразылық білдіріп күреске түсесіз. Санадан еркін энергия өтпейді. Прана энергиясы тоқтайды. Прана ол ақша. Эгоңыз азап шегіп, немқұрайлы эгоға кетесіз. Соңы ауруға алып келеді. Ал сабырға келу үшін түсінік қажет. Сандық психология түсінік береді. Сіздің алдыңызда кім тұрғанын санның энергиясы арқылы түсінесіз. Мысалы, күйеу мен әйелді алайық. Әйелі екілік, күйеу жетілік. Сандық психология арқылы күйеуі әйелінің кім екенін түсінеді, және күйеуіне әйелін қабылдау оңай болады. Әйелі күйеуінің энергиясын түсінеді. Яғни әйелі әрекет жасамас бұрын ол өзінің іс-әрекетін үйлестіреді, ойласады, күйеуімен талдайды, яғни тәртіпте болады. Жетілік агрессивті болғанмен рухани жан. Сандардың артындағы энергиясын түсінгенде, жолдасының іс-әрекетін түсінген кезде, күйеуінің басындағы барлық нәрсе отбасының проблемалары екенін түсінеді. Бұл түсінік отбасылық өмірді сақтап, берекелі, бақытты отбасы болуына септігін тигізеді. Бірін-бірі түсінуге мүмкіндік алады. Сіз түсінген кезде сіз сабырға келесіз. Мәнін ұқтыңыздар ма? Міне сандық психология не береді? Жолдасыңның, балаңның оқыс қылығын көргенде күйзеліске түспей, ой Алла, қалай сандық ғылым дұрыс айтқан деп қабылдайсыз. Планетаның ықпалы дейсіз. Доқ жоқ, күйзеліс жоқ, түсінік бар, қабылдау бар деп сабырда болатын адам айтады. Алланың көзі дұрыс болсын деп нәтижесін Алланың құзырына бересің. Дамыған сана тек осылай жеңіл өмір сүреді. Қолымнан келмейтін нәрсені қабылдауға көмек бер. Қолымнан келетін нәрсені құштарлықпен жасауға күш қуат бер деп. Біріншісі мен екіншісінің айырмашылығын түсінуге даналық бер деп сабырда боласың. Міне, достар, сабыр мен шыдамдылықтың айырмашылығы.